Сәлем достар, бүгінгі біздің неміз армандардың орындалуы жайлы. Мысалға, арман орындалу үшін бүгінгі күнмен орындалған тай жазамыз деп айтамыз ғой. Мысалға, мен үй алдым, телефон алдым, немесе менің табысым 500 мыңнан жоғары табыс тауып жүрмін деген сияқты. Сол сияқты кез келген қандай да арманыңыз болса, мен мысалға ақшаны жазатын боламын. Тек қана қарыз, кредит, жоқ, негативті ойлай берместен, как будто бізде бар сияқты, орындалған сияқты елестетеміз деп айтады ғой. Бұл сондай сурет. Мысалға, Алланың қалауымен маған ақша оңай және жылдам келуде. Менің өмірімде болып жатқан барлық осындай ақшаларға кез келген қажетімді сатып алып жатырмын, ақшаға алғысым шексіз деген сияқты сондай оймен жасайтын боламыз. Әдеттегідей 2 минутта 20-дан көп сөз жазамыз, енді суретіміз салып бастаймыз. Мысалға, 3 бұрыш бізде қазір мына жерге композиция саламыз. 3 бұрыш бізде өсуді білдіреді жоғарға қарай. Мысалға, қазіргі күйден жоғарға қарай өсіреміз. Тек армандап ойлап отырмастан біз оның жылдам жұмыс жасауына миымызбен жұмыс жасайтын боламыз. Нейролиниялаймыз. Осы кезде айтып отырамыз: менің табысым күннен күнге өскені үшін Аллаға алғысым шексіз, благодарю деген сияқты. Күннен күнге өсіп жатыр. Күн сайын менің табысым артып жатыр деген сияқты. Немесе үй салып жатқан болсаңыз, менің үйімнің жұмысы күннен күнге бітіп жатыр, жылдам бітіп жатыр деген сияқты. Қандай да арманыңыз болса, как будто сіз оны миыңызды сендіру, менде бар деп арманда аффирмация айт дейді ғой. Сол сияқты етіп просто так армандап қоймаймыз. Бұл жерде миымызбен тікелей жұмыс жасаймыз. Менің жаңағыдай молшылық, ырзық несібем өсіп жатыр, көбейіп жатыр деген сияқты тағы да бір 3 бұрыш саламыз. Оны да нейролиниялаймыз. Сол сияқты нейролиниялап жатқан кезде Аллаға алғыс айтып отырамыз. Күннен күнге өмірім жақсарып жатқан үшін, ақшам көбейіп, ырзық несібем артып жатқан үшін алғыс айтамын. Мынау тағы да бір болашақта келетін жаңағыдай табысым үшін алғыс айтамын деген сияқты. Мынау визуализация жаса дейді ғой, көз алдыңа келтір деп. Осы суреттерді сіз қиялыңызға ерік беріп, болашақта уже осы телефоным бар болса, осы үйім бар болса, шүкір деген сияқты соны көз алдыңызға елестетіп, нейролиниялап, соларды салатын боламыз. Енді нейросызықтар жүргіземіз. Жан-жаққа қарай осы 3 бұрыштардан өткізіп, Аллаға шүкір, рахмет, маған осындай күнді бұйырған үшін, осындай мені табысты еткені үшін, осылай менің жолымды жүргізгені үшін, осындай үй болса үйге жеткізгені үшін деген сияқты. Айтам, всегда мынандай нейросызықтар жүргізген кезде де мен жаңа дұрыс жасамай қаппын. Нейролиния сразу округлять етіп кетіп жатырмын. Сол сияқты мына жерде жаңағы сразу бұрыштарын округлять етіп кетсеңіз болады. Немесе кейін аяғынан да жасасаңыз ештеңе етпейді. Просто мен сразу жасап кеткім келді. 3 бұрыштарды нейролиния жасап. Сол сияқты осы кезде сіз сол арманыңыз, мысалы қандай да арманыңыз, сол ақшаға мен жылдам жету үшін, табысым артты, мен жылдам оңай тауып жатырмын деген кезде қандай сезім болады? Сіз сол кезде, сол қалаған арманыңызға жеткен кезде сіз қандай күйде боласыз? Сол күйді елестете отырып, қуаныштысыз, ризасыз, мен енді мүмкіндігім шексіз, кез келген адамға көмектесе аламын,
жақсылық жасай аламын деген сияқты, сондай қандай да бір сіз ол мысалға ол ақшаға не үшін жеткіңіз келді, кез келген қайырымдылықты жасауға, кез келген арманыңызды орындауға көмекші құрал ғой. Сол үшін қалағанымды оңай және жылдам сатып алам, сол үшін деген сияқты мен осыған жеттім, мынаған жеттім, саяхатқа бардым деген сияқты. Енді шеңбер салатын боламыз. Бұл біздің алғысымыз, ниет етіп жаңағы бізге келген табыс үшін, немесе үй жайлы болса қазіргі тұрып жатқан үйіміз үшін алғыс деген сияқты. Мынау жаңағыдай кішігірім бизнестеріміз үшін, білімім үшін деген сияқты. Бұл жерде де біз ақшамен байланысты сізге қандай жақсылық болды, соған кішігірім ниет етіп алғысыңызды айтсаңыз болады. Алғыс айтып жаңағыдай мынау осы күнге дейінгі бұрыннан бері маған көмектесіп келген ақшалар үшін, немесе бұрыннан бері мені өз панасында алып келген үйім үшін алғыс деген сияқты. Мысалы, үй алуды армандағанда қашан жетем деп армандай бермей, біз барыңа шүкір ет дейді ғой. Сол сияқты мынау менің бұрынғы үйім үшін алғыс дейсіз да. Мысалға, бұрынғы ұстап келген телефоным, бұрынғы мініп келген машинам үшін алғыс деген сияқты. Бұрында сізде болды ғой, мысалы, далада жатқан жоқпыз. Бұрыннан бері қанша үйде тұрдыңыз, сол үйлеріңізге алғыс айтып, мысалға, үйге жете алмай жатқан болсаңыз да, үй сіздің арманыңыз болса, ақша болса, осы күнге дейінгі маған келген ақшалар үшін алғыс. Мынау кішігірім өзімнің тапқан табыстарым үшін деген сияқты. Жаңағыны может ата-анаңыз арқылы келді, мынау сіздің еңбегіңіз арқылы келді. Сол сияқты қандай ойыңыз бар, қай кезде сізге ақша келді, қай кезде сіз қуандыңыз. Мысалға, үй сіздің арманыңыз болса, өз үйіңізден кейін сіз оқуға түсемін деп аға әпкеңіздің үйінде тұрдыңыз, немесе общежитияда тұрдыңыз, сол сияқты біз тағы да бір ата-әжеміздің үйінде тұрамыз деген сияқты. Қалаға келіп квартирада тұрсаңыз да, сол квартираларды елестетіп алғыс айтып салсаңыз болады. Және де осындай нейролиниялар қанша көп болса, сонша жақсы деп айтамын. Аз болып жатса, осылай толықтырып жіберсеңіз болады. Және де осы шеңбер тағы да қосқым келді. Мысалға, есіңізге түсіп қалады ғой. Мен осындай кездерде, мысалға, қыдырып жүрген кезде осындай неде тұрған едім ғой деген сияқты, немесе осындай кезде маған тойларда ақша алған едім ғой деген сияқты. Қандай сізде өткен өміріңізде болды? Мына жерге мысалға болашақтағы ақша келетін, маған келе жатқан миллиондар, маған келе жатқан Алланың үлкен ырзық несібесі, молшылық келе жатыр деп сіз оны, мысалға, мен баймын деп айт дейді ғой. Просто так айтпайсыз, уже мына жерге миыңызға программа орнатып жатсыз да. Мынау менің ырзық несібем, мынау менің осы жақтан келетін, мынау жаңа идеяларым, ол молшылық, ырзық несібе қалай келеді маған. Мысалы, инсайттар, мен осындай жасаған кезде осынша табыс табам, мынаны жасаған кезде осылай болады деген сияқты, Сол сияқты, мынау болашақтағы менің үлкен үйім, мынау менің жеке жұмыс жасайтын офисым, мынау менің балаларға арналған осындай бір ойнайтын алаң жасаймын деген сияқты. Қандай инсайттар келіп жатыр? Сіз мысалға сол арманыңызға жету үшін не істеуіңіз керек? Ол молшылық, ол ырзық несібе сізге келу үшін
сіз қандай әрекеттер жасайсыз, жаңа идеялар келсе, жаңа шеңберлерге ат қойып, ой ойлап, бұл біз миымызға жаңа нейрондарды орнатып жатырмыз, жаңа программа орнатып жатырмыз да. Болмайды, үйтпейді, қайдағы, қашан деген негативтарды мүлде ойламаймыз, мүлде айтпаймыз. Как будто сізде бар, сол үшін рахмет. Бұл жерде как будто орындалғандай айтады ғой, арманды орындалғандай представлять ет деп. Сол сияқты мен осы арманыма жеттім деп, сол молшылыққа жеттім, сол қалаған өмірімде шалқып-балқып өмір сүру үшін қанша сумма керек болды, мысалға миллион керек болса, миллион сумма болса, міне соған жетті, міне мен армандаған зәулім үйіме жеттім деген сияқты. Сіз соларға алғыс айтып жатырсыз. Сіз уже болғандай әсерді елестеп, мысалға мен уже округлять етіп бастадым, енді барлығын дөңгелектеп шығасыз, бұрыш-бұрыштардың барлығын округление жасап, уже ойлап отырасыз. Осы кезде мен мысалға кезінде біз алғыс айтпаймыз ғой, білгенде жоқпыз. Сол сияқты өткен-кеткен, өткенімізге, болашағымызға, алда болатынына барлығын алғыс айтып, мен уже аяқтап жатырмын, тездетіп жібердім. Осылай барлығын дөңгелектеп, қандай инсайттар келді, қандай идеялар келді, сіз мүмкін қобалжып кеттіңіз, мүмкін сіздің миыңыз қарсыласып жатуы мүмкін, жаңағыдай қайдағы маған деген сияқты миыңыз сенбеуі мүмкін. Ол үшін көбірек жұмыс жасау керекті. Бірінші, екінші салған кездерде ыңғайсыз болады. Ой, қайдағы қумаш, қандай мына суретпен соны жасасам орындалып кете ме екен дегендей. Сонда да берілмеңіз, негативті ойлар келсе де жасай беріңіз, минимум кем дегенде 30 күн жасау керек негізі. 21 күнда біздің миымыз неше жылдан бері қатып қалған, бірінші, екінші аптада ол іске қосылмайды, неше түрлі сылтаулар табады ойлап. Үшінші, төртінші аптада бір айдан аса салған кезде уже миыңыз жаттап алатын болады да, сол состоянияны. Соны миымызға түсіндіруіміз керек. Сол үшін сіз сол неге арманыңызға жеткенде қандай сезімде боласыз? Қуанышты. Мысалы, міне мен енді салып біттім, округление жасап біттім. Енді өзіңізге ұнайтын түстерді алып, мысалы мен сары, сол армандарым мақсатыма жеткенде, болашағымдағы қалаған мақсатыма, арманыма жеткенде мен қуанышты болам. Сары маған қуанышты білдіреді. Мысалға көңілді боламын деген сияқты. Жасыл деген ол берекелі түс сияқты да маған. Анау көкшөптер, анау көктейді ғой, андай көктейді, өсіп өнеді деген сияқты, берекем артты деген сияқты, сондай мақсатпен тағы да соны елестете отырып жасылмен бояп отырған кезде, мысалға түс, енді тура менің бояуларыммен боямай-ақ қояйықшы, мүмкін сізге көк түс шығар, мүмкін сізге басқа түс керек шығар, фиолетовый деген сияқты. Маған жасыл да, сол үшін мен жасылды жақсы көрем, сарыны жақсы көрем. Сол сияқты идеяларыңызды да маған когда-то келген берекелер үшін, ырзық несібелер үшін благодарю деген сияқты. Мысалға айтады ғой, мидағы негативті ойларымызды позитивқа айналдырып жазыңыз деп. Соны мысалы жазасын кетші деп жазғың келмей кетеді. Жақсы ойла дегенмен біраздан кейін жаман ойлап кетеміз. Егер біз мына суретті салған кезде, салған сайын біз соны чувствовать етіп, уже мен арманыма жеттім, мынаған рахмет, біздің ми көзбен көру арқылы да визуально жылдам қабылдайды да. Кім визуально жақсы не істейді, олардың арманы тез орындалады. Бұл нейрографиканың құдіреті сол, біздің миымызға жаңа болашақта, ана жақта болады деген ойша сөздерді онша түсінбейді. Көзбен көрген кезде ғана
соған сіз еңбектеніп жатырсыз, сол состоянияға еніп жатсыз, соларды жаттайды да, солар керек ол миғашы. Сол арманыңыздағы нені көрген кезде, жеткен кезде қандай сезімде боласыз. Мысалы, мынау менің өткенім дедім ғой, каждый фигураға сіз ат қоясыз. Өткен менің табыстарым қанша көп болған екен, благодарю, біз алғыс айтамыз ба осы зарплатадан зарплатаға жетіп, наконец-то жеттім деп, оны ой тағы кетіп қалатын болды бұлардың бәрі деп, келесі зарплатаға жеткенше қарыздар алып аламыз, ол қарыздардың бәрін жауып жан-жаққа жұмсап жібереміз, еще ол ақшаға недовольная боламыз деген сияқты, көп менің өмірімде байқағаным сондайларды көрдім. И біз никогда тапқан табысымызға, таңнан кешке дейін жасаған еңбегімізге рахмет айтпаймыз. Сол сияқты мына жерде қандай болсын, сізге қарызға кетсін, басқаға кетсін, общем сізге келді ғой сол ақшалар, соған рахмет айтамыз. И үй болсын, қандай сіз мүмкін ауылда тұрдыңыз, условиясы жоқ үйде тұрдыңыз, білмеймін, бір онша емес общежитияда тұрдыңыз, ой ту деп жақсы көрмей тұрдық та. И біз сол неблагодарна болғандарды біздің миымыз сақтап тұр да, мида. Ал соны біз уже бері қарай шығарып, түп санадағы нелер есімізге түседі, былай қарай шығарып, соларды біз позитивқа айналдырып жатырмыз, проработка жасап жатырмыз да. Ничего, рахмет, когда-то мен қадірін білмеп едім ғой, когда-то осы кезде мен сол жан-жақтан келген ақшаларға да риза болмадым ғой, аз сындым ғой деген сияқты сол негативті ойларыңыз болды ғой, сол сезімдеріңіз, соны біз жақсылыққа айналдырып жатырмыз, позитивқа. Рахмет, жаңа өткенім үшін, өткенімдегі каждый тұрған үйім үшін, үй жайлы мысалы түсіндіңіздер деп ойлаймын, түсінбесеңіздер жекеде сұраңыз, мен просто әртүрлі мақсат нені айтып жатырмын мына жерде. Себебі баста запросты жазған кезде үй жайлы болатын болса, үйге жете алмай жүрсеңіз, мен зәулім қалаған үйімде тұрып жатырмын деп жазасыз да, сосын кейін осы үй туралы болады да, мынау үшбұрыштардың бәрі шеңберлер, бұрынғы үйім, квартирам деген сияқты. Егер сіз арманыңыз табыс, ақша болатын болса, қалаған сумаңызға жете алмай жатсаңыз, табысыңызды артырғыңыз кеп жатса, онда бұл ақша жайлы болады, өткен ақшаларым деп түсіндіңіз ғой, сол сияқты мүмкін телефон, мүмкін бір білмеймін қандай отношенияға байланысты болса да, кез келген арманыңыз болса, тіл үйрену деген сияқты, бұрыннан бері естіп біліп келген өзіңізге болсын да, өзіңіздің неңіз, осы күнге дейінгі өзіме алғыс айтам, осы үшін, мынау үшін деген сияқты, чисто өзіңіздің қалағандай тұлға болуыңызға, қалыптасуыңызға осындай болғым келеді емес, мен осындай тұлғамын деп, және сол өсіп жатырмын, болашақта мен тағы да өсем, биіктеймін, осы күнге дейін осындай әрекеттерім үшін, мына әрекеттерім үшін деген сияқты өзіңізді мүмкін жазсаңыз болады да. Сосын кейін үстіп, мысалы мен бұл жерде ең глобальный жаңа запросым ақшамен мысал ретінде көрсетіп жатырмын да сіздерге. Кез келген арман, түсіндіңіздер ғой. Сол сияқты мысалға мынау алғыс, мынау менің не дейді, рахметім деген сияқты. Короче, бұл сурет сіз осыны көру арқылы, орындау арқылы сіз миыңызды программасын өзгертіп жатырсыз да. И сізде миыңызда көбінше, мен білмеймін ғой, қандай ой болды. Осы арманыңызға байланысты, мысалы, үй болатын болса, сіз үй жайлы қандай ойда болдыңыз, зәулім сарай болса, негізі менде тағы да бір маг терапия бар, сол жерде запростарыңызды анықтап бере алам.
түп санаңызда не айтады деген сияқты. Бізде логикамыз басқа затты айтады да негізі. Я хочу, мен осындай зәулім сарайда тұрғым келеді, мен осынша табыс тапқым келеді деп. Бірақ біздің түп санамызда установкалар вообще басқа болады. Неге десе, үлкен үйде тұрсам, жаңа көп қыздардан байқадым да, үлкен үйде тұрсам тазалау қиын, не болмаса қонақтар кеп жатып алады, не болмаса шаң басып жатады, не болмаса жұмысы көп, ақша көп төлейсің деген сияқты, я елдер бай деп ойлап қалады деген сияқты. Әркімде әртүрлі не шығып жатады. Немесе көп табыс тапсам бұзылып кетем, қытырып кетем, не болмаса күйеуім өзгеріп кетеді, елдің бәрі қарыз сұрайды, лучше мен бай болып көрінгім келмейді деген сияқты, я. Немесе мен көп ақша деген өмірдің мәні емес, ақша деген ол түкте не емес деген сияқты адамдарда негативный когда-то бір естіген жан-жақтан, балалық шақтан бізде сондай миымызда, сіз қазір ұмытып кетуіңіз мүмкін, бірақ кішкентай кезіңізді ұмытып кеттіңіз ғой. Сол кездерде когда-то сізде сондай ой болып қалды, сондай миыңызға установка кіріп кетсе, я. Мысалға 7 жасқа дейін балалардың ойы тап-таза болады ғой. И үлкендердің сөзін тыңдау арқылы, телевизордан, магазиншіден көреді, көшеден көру арқылы, солай екен ғой деп бірдеңені не то қабылдап қалса, оны уже түп сана жазып алады миымыз. Ол бәрі түп санада сақталады да, подсознанияда. И сол үшін де біз арманымызға жете алмай жүрміз мүмкін да. Сондай жиналып миыңыз оған сеніп кетеді. Ол өмір бойы ақша қолдың кірі, ақша деген адамды жақсылыққа апармайды, көп ақша адамды бұзады деген сияқты негативный ойлар. Әдемі үйлерде тек қана байлар тұрады деген сияқты, я. Ол қарапайым адамдар өйтіп үй салғанша лучше айналасына көмектеспей ма деген сияқты сондай ойлар болса, сіз ондай үйге жете алмайсыз, ондай ақшаға жете алмайсыз да. Сол үшін сонымен жұмыс жасау керек. Неге болмайды, неге бүйтпейді, неге адамдар күшті тұрып жатыр, неге маған ондай үй бұйырмады деп біз негативті көп ойлана берместен, олай ойлаған сайын біздің миымыз одан бетер жабыла береді, одан бетер негативқа тола береді, сене береді. Лучше біз оны проработка жасап тоқтатуымыз керек та. Болмай жатса да болғандай етіп, арманың орындалғандай айт, елесте, жаз дейді ғой. Сол сияқты мынау сондай сурет. Сіз уже мынау деген өткенім, мынау деген болашағым, мынау деген маған келе жатқан молшылықтар, болашақта келген ырзық несібем, мен оған сенемін деген сияқты. Себебі мен қазір любимый деламен айналысып жатырмын, мен қазір деген өстім, өзгердім, взрослый позициядамын деген сияқты. Мен оған өте сенімім мол. Егер мен осы әрекетімді, осы дисциплинамды тоқтатпасам, мен міндетті түрде ол ақшаға жетемін и жеттім. Рахмет Алла тағалам, что мен айына 1 миллион тауып жатырмын. Осы табыстың бәрін сен беріп жатсың. Рахмет айтам маған келген әрбір теңге үшін деген сияқты. Немесе осы болашақта мен зәулім үйде тұрып жатырмын. Сол зәулім үй қандай болады, қандай терезе, қандай есік, қандай бөлме болған қалайсыз. Соның барлығын көз алдымызға елестетіп, мүмкін мына жер мынау, осы бөлме мынау, осы бөлме деген сияқты үй болатын болса да, соған әрбір бөлмесін елестетіп, әрбір тұрған жерін елестетіп, қатты қаласаңыз, и соны рахмет айтасыз да, рахмет айтасыз. Уже тұрып жатқандай, уже көріп жатқандай, соған алғыс айтасыз. Жаңадан идеялар келіп жатса, мен қасына осыны салсам болады екен, мен осындай жерден осындай кабинет ашсам болады екен деген сияқты аштым деп уже ашқандай болып,
балабақша аштым, осыны аштым деп, сол үшін каждый әрқайсысына жеке-жеке қандай идея келді, соны алла тағалаға рахмет айтасыз да. Осыны маған осындай ой салған үшін, осындай мүмкіндік берген үшін рахмет, шүкір, благодарю деген сияқты. Сіз жеткен кезде біз қандай боламыз? Жеткенше уайымдаймыз да, жеткен кезде оказывается, опа, нормально жеттім ғой, сонша уайымдап едім, нормально екен ғой, міне көшем дедім, көштім деген сияқты, міне табам дедім, таптым деген сияқты. Тапқан кезде қандай сезімде боламыз? Қуанамыз, риза боламыз. Сол состоянияны тағы да қосып жібергіңіз келсе, осылай шеңберлер, идеялар келіп жатса, қосып жіберсеңіз болады. Тағы да қай жақтардан сізге ақша келуі мүмкін, мысалы күйеуіңіз, жолдасыңыз беру мүмкін, может күтпеген сыйлықтар, айналамнан келетін сыйлықтар деген сияқты, каждыйына благодарю деген сияқты, алғыс айтамыз да. Алла қай жақтан сізге жеткізіп кеп жатыр, қай жақтардан сізге келуі мүмкін деген заттарды ойлап, мысалға маған балаларым сыйлап жатыр, міне мынаны маған достарым сыйлап жатыр, мынаны маған жай таныстарымның өзі беріп жатыр деген сияқты. Мүмкін мен қайда барсам табыстымын, мен қайда барсам панасыз қалмаймын, әрбір қалада мені жақсы көреді, не күтіп алады, мейірімді жақсы адамдар толып жатыр деген сияқты. Оның бәрін бізге кім беріп тұр? Алла тағала жасап тұр да сізге мүмкіндіктерді. Біз ойлаймыз оны сол адам жасады, мен өзім жеттім деп. Біз жай мысалы денсаулығымызды алып қойса, біз ештеңе де жасай алмаймыз. Сол сияқты сізге барлық мүмкіндікті беріп тұрған Алла тағала, сол үшін каждыйын салған кезде риза болып, қуанып, шүкір деп тұрып, сол состоянияны орындалғандай алып жатқан күндеріңізді елестетіп, фокусты, бұл жерде суреттің мақсаты фокусты негативтан позитивқа ауыстыру. Миымыздағы негативті установкаларды позитивқа ауыстыру. Сол сияқты менің қолымнан келді, мен жеттім, Аллаға шүкір, денсаулығыма рахмет, бар жағдайды жасап тұрған Аллама рахмет, жолдасыма рахмет, түсініп қолдап жүрген деген сияқты. Каждый нені негативті, сол арманыңызға байланысты негативті ойды, мүмкін сізге ол телефон, айфон арманыңыз болса, мысалы мен айфон армандайтынмын, бірақ мен оны жолдасымнан келетінін білген жоқпын, но мен хочу, себебі күшті качественный видео түсіреді, сапалы, әдемі, мен оны табысымнан табам ба, қайдан келетінін білген жоқпын да, бірақ жолдасым арқылы маған Алла жіберді. Ойламаған жерден, күтпеген жерден последний модель iPhone 15 Pro Max алып кеткесін ғой, сол сияқты. Бұл жерде мақтанып не істеп жатқан жоқпын, просто мысал ретінде айтқым келді. Сол сияқты сізге күтпеген жерден Алла тағала жіберіп қалуы мүмкін да. Мысалы біреулерге балалары подарить етіп жатады. Кеше бір видео көрдім, мамасы қатты ішінен армандайды, бірақ жалғыз басты ана болады да. Сосын кейін жолдасы да жоқ, қолдайтын бауырлары да жоқ, жетім өскен сондай. Сосын кейін баласы өсіп жетіліп, ол баласынан күтпегенде ғой, бірақ баласы қосымша жұмыстар жасайды, қалаға кетіп, неше түрлі жұмыстар жасап, көтеріліп, еңбектеніп, мамасын қажылыққа барады ғой, Дубайға, бірақ мамасы ішінен өңке армандайды екен да, дұғасында мен қажыға сондай неге барсам ғой деп сөйтсе, соны
даже түсінде көреді ғой, түсінде аян береді. Сол жақта жүргені, өзін сондай, мен арманыма жеттім бе деп түсінде көріп жатса, ертесіне баласы расымен де мамасына менің парызым сізді сондайға апарам деп армандаған едім. И мен сізді сондай не істедім, жеткізетіндей, апаратындай дәрежеге жеттім дейді ғой. Мамасы жылап жібереді да. Анау негізі шын қалап дұға жасаса, Алла тағаладан орындалады да. Сол сияқты ол қатты сенген, қатты сұраған. Алла тағалам, сен мені жеткізесің, мен оған сенемін, когда-то мен баратыныма сенемін дейма. В общем, қатты сол оның арманын бәрін фокусын сол арманға қойған екен. Ол арманы ертелі кеш орындалып тұр да, күтпеген жерден. Ол даже оған ақша жасаған жоқ, ақша жинаған жоқ, дым жасамаса да, просто дұға жасаса да, тек Алладан сұрап жүрген әрбір дұғасында баруды нәсіп етші, маған баруды нәсіп етші деп. И даже оның түсіне келеді, и сол ертесіне орындалып тұрады да. Сіз сондайларға сенесіз ба мысалға? Менің де өмірімде ондай көп сондай жағдай болған. Сол сияқты сіз осы жерде сол кез келген суретті салған кезде, айтамын ғой, кез келген суретті салған кезде как будто орындалды. Сіз сол кезде қандай сезімде боласыз? Қуанамын, төбем көкке бір елі жетпей тұрады, маған оңай және жылдам келеді. Алла тағала мен қалаған затты алдымнан шығарып тұрады. Мен қалағаныма оңай және жылдам жетемін, Алланың қалауымен деген сияқты. Сіз фокусыңызды, ойыңызды жақсы нәрсеге қойыңыз да, позитивқа қойыңыз да. И болмайды, мынау деген сияқты негативный бұрынғы қалып қалған установкаларыңызбен жұмыс жасамасаңыз, сіз сол шеңберден, айтады психологтар, миыңдағы шаблондар деп, сол шаблондардан шыға алмасаңыз, онда сіз не істемейді, жете алмайсыз. Егер сіз сол шаблондарды бұзып, я могу, менің қолымнан келеді, мен әрекет жасап жатырмын, мен Алладан сұрап жатырмын, мен миыммен жұмыс жасап жатырмын, проработка жасап жатырмын, деп күнде миыңызға сіз айтып отырсаңыз, мен жақсылыққа бір қадам жақындап жатырмын, күннен күнге мен жағдайым жақсарып жатыр. Как будто сол сіз арманыңыз орындалғанда қандай керемет сезімде болдыңыз. Сол неде отыруыңыз керек та бұл процесте. Бұл сурет салу кезінде біз ешкім бізді мазаламайтын, терапиялық музыка қойып, тыныштық, өзіңізге арналған уақыт та болады, терапия да болады, тыныштықта идея да келеді, инсайт та келеді, көңіл күйіңіз де көтеріледі да. Например, біз күнделікті күйбең тіршілік деп даже арманымызды ұмытып кетеміз да, ойламаймыз да. Бір есімізге түскен кезде, мен сондай арманым бар еді ғой деп қоямыз да, болды. Арманымыз үшін біз не істеп жатырмыз? Мен жұмыс жасап жатырмын ғой, арманым бар, бірақ та ниетім бар, бірақ білмеймін дейді көбісі. Білмеймін емес, сіз ол үшін не істеп жатсыз десең, енді армандап қойдым ғой, жұмыс істеп жатырмын, білмеймін, болатын шығар, үйтетін шығар емес. Үстіп біз арманымызға нақтылап кірісіп, арманымызбен достасып, миымызға сіңдіріп жұмыс жасаймыз. Енді бітті мен бояп, үстіп жуан сызық жүргіземіз, жаңағы Аллаға жол деген сияқты. Алла тағала, мен барлығы үшін благодарю, өткен өмірім үшін де, болашағым үшін де, маған жеткізіп тұрған барлық табысыңа, ырзық несібеңе, молшылығыңа алғысым шексіз. Я благодарна. Мен осы өміріме, осы күніме шүкіршілік айтамын. Барлығы сенің қалауыңмен орындалады. Мен миымды тазаладым. Мен миымдағы
бар неге жақсы дән септім, жақсы ой отырғыздым. Мен барлығы орындалатынына, сенің қалауыңмен орындалатынына сенемін. Алла тағалам, менің осы жұмыс арманымның жылдам әрі тез оңай орындалуына сен көмектесші, себепші болшы. Маған каким-то образом идея бер, инсайт бер, жол көрсетші деген сияқты. Аллаға не айтқыңыз келеді? Сіз уже программа орнаттыңыз, мен саған табыстаймын. Аллаға тапсыр деп айтады ғой. Вот сол, бұл Аллаға тапсыру сызығы. Мен саған тапсырамын өзіңе, мен саған сенемін, барлығы менде керемет, и саған рахмет айтам. Короче, не айтқыңыз келеді? Бір өзіңе тапсырам, бір өзіңе сенем деген сияқты соған жасайсыз. Жан-жағын не істеңіз? Енді фиксацияны үлкен үшбұрыштың сыртынан жүргізейін дедім, немесе болашақтағы табысыңыз үшін, үйіңіз үшін дәу шеңбердің сыртынан фиксация жасасаңыз болады. Болмаса, мен осы үшбұрыштардың сыртынан жасағым келді. Соңғы үшбұрыштың сыртынан. Сол сияқты фиксацияны өзіңіз білесіз, қай жерден жүргізген. Фиксацияны қай жерден жасағыңыз келеді, өз еркіңіз. Сол кезде де мен нүктесін қойып жатырмын. Мен бұл өміріме ризамын. Менің әрбір күнім, әрбір бүкіл өміріме ризамын. Мен деген бақыттымын деген сияқты өте қуанышпен, ризашылықпен осы армандарыма жетіп жатқаным үшін, жеткенім үшін ризамын. Осындай күнге жеткізген үшін мен бақыттымын деп нүктесін қоясыз. Енді мына жан-жағында стилизация деген не то болып қалған жерлерді жаңағы бұрыштар пайда болды ғой. Міндетті түрде ұмытып кетпестен оны гармонияға келтіреміз, дөңгелектейміз, әдемілейміз, тағы да жақсы ойларымызды ойлап отырамыз. Бұл суреттің де, менің де ешқандай қатысым жоқ. Бұл сурет орындамайды арманды. Бұл просто миды сендіру, тағы да айтам, миымызға көз алдына келтіру. Как QR-код сияқты ми бұларды тез қабылдайды. Чем ойланып 70 000 күніне ой келсе, оның ішінен іздеп отырғанша көз алдында арман тұрса, осындай сурет тұрса, соны ми тез жаттайды, тез орындайды. Сол үшін біз миымызды сендіруіміз керек та, ең алдымен. Ойшақ жүрекпен қалап, миымыз сенбей тұрса, содан біз арманымызға жете алмаймыз. Соны Аллаға тапсырып үйренуді, оймен қалаймын, бәрін Алла жасайды дейміз да, бірақ біздің миымыз негативті ойларды көбірек ойлап кетеді. Негативті установкаларды көп кіріп кеткен болса, ол ми никогда сенбейді. Бұл сурет ғажайып сурет деп аталатыны сол, сіздің миыңызды тәрбиелейді ғой. Психологтың көмегінсіз, психолог керек емес дегені, сіз өз-өзіңізбен проработка жасайсыз осылай. Осылай міндетті түрде күнделікті жұмыс жасап отыру арқылы сіз миыңызды тәрбиелейсіз, миыңызды тазалайсыз, миыңызды реттейсіз, миыңызды жақсылықтарға сендіресіз, жақсы программаны кіргізесіз, орнатасыз. Осылай барлығын округлять етіп, жұмысыңызды аяқтаңыз. Өзіме осы жұмысым өте ұнады. Маған барлық жұмысым ұнайды негізі. Мен жақсы көріп, шын көңілмен, кәдімгідей қуанышпен орындаған жақсы көрем. Әсіресе тыныштықта. Сол сияқты сізде сондай өзіңізге арналған уақыт болу керек. Жұмыс болып жатса да, басқа болып жатса да, арасында үзіп алсаңыз ештеңе етпейді. Сосын суретші болу шарт емес, қате салып қалдым, сіздікіне ұқсамай қалды деген болмасын. Ең бастысы ниет, ең бастысы сол процесте қандай жағдай болды, қандай сенім болды, қандай сезім болды, міндетті түрде кері байланыспен айтыңыздар. Қандай күйде отырдыңыздар, жекеме чатқа жазыңыздар. Түсінбеген сұрақтарыңыз болса, қандай ой келді, қандай сезім пайда болды,
міндетті түрде бөлісіңіз, процеске мән беріңіз. Мысалға, жаңа психосоматикалық мидың қарсыласуымен бізде денеміз никогда алдамайды, денеміз арқылы бізге белгі бере бастайды. Аяғыңыз ойып, көзіңіз тартып, ұйқыңыз келіп, есінеу, кекіру, жаңа аяқ астынан бір басың ауырып кету, оның барлығы белгілерді сізге ол әсер етіп жатыр деген сөз. Беліңіз ауырып кетті, бір жеріңіз бірдеңе болып кетті, соны бақылап отырыңыз. Оның барлығы психосоматикалық белгілер, мидың қарсыласуынан пайда болатын жағдайлар. Соның бәріне мән беріңіз. Арқа болса жауапкершілік, аяқ болса болашаққа деген сенімсіздік. Осымен жұмысымыз аяқталды. Сурет ең бастысы өзіңізге ұнау керек. Бұл жерде тағы да айтамын, ең бастысы процеске мән беріңіз.